لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك. Қадірлі достар, біз міне бүгін Мина жазығына келіп жеттік. Бұл жерде түнеу пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүннетінен, сондықтан біз сүннетке сай амалды орындауға тиіспіз. Қазір мұнда адам қарасы өте көп, өйткені барлығы да осы амалды орындайды. Біз енді міне Мина жазығында тұрмыз. Бұл жердің қазылық амалдарының шартына неліктен кіреді, неліктен біз мұнда түнейміз, сүннетті қалай орындаймыз, ол турасында біздің білікті имамдарымыз айтып берсін. Мінекей біз Алланың қалауымен Мина жазығына да келдік. Жалпы бұл пайғамбарымыздың сүннеті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Арафаттан бір күн бұрын осы жерге келіп, бір күн түнеген. Яғни бұл жерде жасалатын амал тек қана 5 уақыт намаз болып саналады. Алайда бұл жерге 5 уақыт намазбен ғана шектелмей, ертеңгі қажылық парыздың бірегейі Арафатқа бір дайындық іспеттес адам баласы соны сезіну керек. Өйткені қажылықтың негізгі парыздарының бірі ихрам кию болса, одан кейінгі Арафат, одан кейін тауап жасау. Ал Арафатқа барып кімде-кім дұға жасайтын болса, сол дұғасы қабыл болады деп жеткізген айтқаны бар. Ал осы Минада сол Арафатқа барар кездегі дұғаларымыздың барлығын ой елегінен өткізіп, нені айтамыз, Алланың құзырына барғанда нені сұраймыз, нені тілейміз деген мәселенің барлығын осы жерде ниеттеніп, соған сай дайындалып баруымыз керек деп білеміз. Жалпы бұл Минаны тек қана пайғамбарымыз түнеумен, 5 уақыт намазымен өткізумен ғана шектеген деп ойлауға болмайды. Бұл жердегі басты мақсат, жаңа айтып өткеніміздей, Алла Тағаламен қауышуға дайындалу, Алланың алдына баруға дайындалу. Сондықтан Алланың алдына баруға дайындалатын адам өзін жан жақты бүкіл кемшілік атаулының барлығынан тазалап, ойын, санасын, жүрегін, жаманшылықтың барлығынан тазалап, Алланың алдына тап таза болып баруға әзір болу деп білгеніміз дұрыс. Шарика лака лаббейк, иннал хамда ваннима.